Балалар, бүгін мен сендерге орыс халқының ертегісі, шалқан ертегісін оқып берем, балалар. Тыңдауға дайынбыз ба? Дайынбыз. Ерте-ерте-ертеде бір баяғыда атай мен әжей бір үйде өмір сүріпті. Бірде атай балалар шалқанды еуге аулаға шығады балалар. Сөйтіп атай шалқан ие бастайды жер жыртып. Шалханна, өз шалханым тәтті болып өстейді. Шалхан тәтті, мықты, үлкен болғанда тіпті, үлкен болып өсіпті. Атай шалханды жұлмақ болып, тартқылайды, тартқылайды, жұлып ала алмайды балалар. Сөйтіп, атай жұлуға шамасы жетпеген соң, әжейді шақырайды көмекке. Шалханның желегінен ұстап, тартқылайды, кеп тартқылайды, жұлып ала алмайды. Балалар сөйтіп, әжей үйіндегі немере қызын көмекке шақырады. Атасы шалханның желегінен ұстап, тартқылайды, бірақ жұла алмайды. Немересі күшігін шақырады. Күшігі немере қыздан ұстайды. Сөйтіп шалханды тартқылайды атасы, тартқылайды, бірақ шалханды шығара алмайды. Кейін күшік мысықты шақырады. Мысық кеп тартқылайды, атай шалханның желегінен ұстап, балалар тартқылайды, тартқылайды, бірақ балалар жұла алмайды шалханды. Мысық бір кезде тышқанды көмекке шақырады балалар. Атай шалханның желегінен ұстап, тартқылай бастайды, бірақ шалхан балалар жұлынбайды. Бір кезде тышқан көмекке келіп тартқылап жатқанда шалхан балалар жұлынып шығып кетеді жерден. Осылай ертегіміз балалар аяқталады екен. Сонымен атай балалар шалханды жұлып алады екен. Осымен ертегіміз балалар мақсатына жетті. Шалхан жұлынып жер бетіне шығады.